Сәлем достар, сендермен бірге Арман және бұл Артишоу бағдарламасы. Иә, өздеріңіз байқағандай, енді біздің бағдарлама Жайдарманның ресми арнасынан шығып отырады. Сонымен уақыт кетірмейміз, Артишоудың 16-шы бөлімі басталды. Кейбір адамдардың жасаған қылықтарын түсіну шынымен де өте қиын. Мысалы, мына жанармай құюшы жігітті айтсақ болады. Менің басымда бір сұрақ бар. Неге? Не үшін мына жігіт секірді? Білмеймін, бәлкім бір сәтке құс топ ұшқысы келді. I believe I can fly. I believe I can touch. Немесе бұл қазақша паркур. Бұл жігітті сол жерде темекі тартып тұрмаған қандай жақсы. Әйтпесе ол бізге керемет от шашу көрсетуші. Немесе Ольга Рыпакованың фанаты. Менің ойымша бұл жігітке өте жаман болған сияқты. Себебі видеоның соңында көліктің қожайыны келіп қалады. Осындай мұнай қымбаттаған заманда мына жігіт ана көліктің қожайынын қанша ақшасын ауаға ұшырды. Видеоның соңында мына өспей қалған балаға айтарымыз, елдің өмірімен ойнаудың қажеті жоқ. Ал егер ол көлік жарылып кетсе не болар еді? Құлай сатасын. Жарайды, біздер оптимист болғандықтан бұл жігітті қазақтың супер батыры болғысы келді деп есептейік. I'm Batman. Ты че такая дерзкая, а? Осы аптада маған мына қыздарды жіберді. Егер бұларды қыз деп айтуға келсе. Мына видеоны көргеннен ешқашан өмірлерім бұрынғыдағыдай болмады. Қыздар, сендер ұят деген не екенін білесіңдер ме? Тіпті өз аталарын көріп қояды деп қорқпайсыңдар ма? Мына видеода қандай мағына бар екен білгілерің келе ме? Міне достар, мына осы видеоның мағынасы. Сендерге айтар бірақ сөзім бар. Емделіңдер. Жеңілдік болсаң қайғының өлгенше орны толмайды. Достар, мен сіздермен той туралы сөйлескім келеді. Менің ойымша қазіргі қазақтың тойы той емес, жын ойнаққа көбірек ұқсайды. Міне дәлел. Ал мына видеоны көргенде тіпті ұялғаннан жерге кіріп кете жаздайсың. Және мен достар, бұл басқа ұлттың тойы емес, бұл қазақтың тойы. Өзіміздің қазақтың тойы. Деграция! Өздеріңіз білесіздер, тойда әрқашан балалар көп болады. Ал сол тойда мынаны көрген балалар қандай тәрбие алады? Бізге мына жерден кету керек сияқты. Егер қазірдің өзінде менталитетімізде осындай нәрселер пайда болып жатса, Құдай біледі болашақта бізді не күтіп тұрған. Сонымен, құрметті қонақтар, біз тойымызды бастайық, ортаға жас жұбайларды шақырамыз.
О, құдай, мұна жерде не болып жатыр? Жас жұбайлар, сіздермен бірден кесеңіз. Менің ойымша, егер осылай жалғаса берсе, болашақтағы тойға шақыру билеттерінде +18 деген жазу болады. Арман сені тойға шақырып жатыр. Тойға? О, рахмет. +18? Және видеоның соңында осындай тойларды ұйымдастырып жүрген ағаларым айтарым. Өздерің бұзылсаңдар, бұзылған шығарсыңдар. Бірақ өтініш, болашақ ұрпақтың психологиясын бұзудың қажеті жоқ. Адам емес хайуанға айналып барамыз. Жан тапсырғанда біз кімнің алдына барамыз? Айтшы маған. Адамдар неге надан? Ей. Ал енді достар, көпшіліктің сүйікті рэпер Смақ Айдарын бастаймыз. Кейбір рэперлердің клиптерін көргеннен кейін кәдімгідей ұяла бастайсың. Мысалы, мына клип. Ау, кеттік! Ice, ice, baby. Мұсты, мұсты, мұсты қас. Ice, ice, baby. Қатып қолған мұсты қас. Алға баста, жүрек оты лаулап, енші, қасыңа келем. Қазақстанды масқаралап жүрген тек қана Борат емес. Міне бізді Бораттар. Мына клипқа түскен жігіттерді көшеде көріп қалсаңдар, беттеріне түкіріңдер. Жүрген қазақ жігіті ләні, мен саған оны қазақ жігіті ләні, қазақ жігіті ләні, қазақ жігіті ләні, қазақ жігіті ләні, қазақ жігіті ләні. Бұл клип кәдімгідей масқара. Сонымен достар, жылдың ең үздік масқара видеосы деген атақпен мына рэперлер жеңіп алды. Сонымен қол шапалақтап қояйық. Бұл клип туралы не айтуға да болады? Бұл клипта мағына да жоқ. Және клиптің өзі масқара. Басқыштен қайта алмай. Тоқтыңдар. Мынау. Құдай сақтасын, Салтанат ханым мына клипті не істеп жүргенін білмей. Менің ойымша, мынан да клипқа түскенше асылып өлген артығырақ. Және видеоның соңында осы рэперлерге айтарымыз. Осылай өздеріңді масқара трек шығарғанша, менің ойымша мүлдем ештеңке шығармаған дұрыс сияқты. Артист шоуда жаңа айдар ашылды. Үздік фан арт деген. Бұл айдарда осы аптада маған сіздердің жіберген үздік фан арттарыңызды көретін боламыз. Сонымен тамашалаймыз. Тек маған сенсең болғанна, мен боламын сенің қорғаның. Екеумізге арналған сәттер, мұңайма көңіліңді көтер. Екеумізге сол ғана жетер, мен секілі сенде маған. Мен достар, бүгінгі 16-шы бөлім аяқталды. Сіздерге ұнат деген ойдамын. Ұнаса лайк бассыңыздар. Тағы қайталап айтам, Артишоудың жаңа бөлімдері Жайдарманның ресми арнасында шығып отырады. Сонымен қатар Артишоудың ресми арнасына тіркелуді ұмытпаңыздар. ВКонтактедегі группамызға тіркелсеңіздер болады. Бізге өз видеоларыңызды жіберіңіздер, өз ойларыңызды айтыңдар. Сонымен келесі кездескенше қош сау болыңдар. Кезінде билегенді ұнатпайтымын, себебі мен биле алмайтымын. Ал қазір ұятым қылмады, сондықтан королімін бей алаңдардың. Бойдақпын, кәрі бойдақпын, арулардың арманы шешеме тайлақпын. Періштемін, бірақ тақиям жоқ, кәрі қыздардың нысанасы боп. Мама жынама тимеші менің, көршіні қызай емес менің іздегенім. Шаршатты айқайым, менің істегенім қаншайым. Көңіл күйім керемет бүгін, екінші жатымен қосалып боламын.